бүгін мемлекеттік кеңесші ерлан қарин әлкей Марғылан атындағы археологиялық институтта белгілі тарихшы ғалымдармен кездесті онда мемлекет басшысының тәуелсіздік бәрінен қымбат атты мақаласында берілген тапсырмаға сәйкес дайындалып жатқан қазақстан тарихы ежелгі дәуірден бүгінге дейін көп томдық академиялық басылымның әзірлену барысын талқылады жиында әр том бойынша жетекшілер материалдың ғылыми негізділігі мен бірыңғай безендіру жұмыстары жүріп жатқанын айтты мемлекеттік кеңесші бұл ғылыми жобаны жүзеге асыру барлық тарихи фактілерді материалдар мен құжаттарды жан жақты зерделеуді қажет ететінін атап өтті көп томдықты әзірлеуге ғылыми институт еліміздің 250 ал шетелден алпыстан астам тарихшы ғалымдары жұмылдырылды ал кітапқа қырықтан аса археологиялық зерттеу жұмыстары мен үш үзге жуық еңбек енгізілмек